Армыстар, құрметті көрермендер, студияда Айша Өсімбекова. Назарларыңыз қапталық күн райы болжамын ұсынамыз. Соңғы жазғы демалыс күндері қалада және областы жылы ауа райы күтілуде. Күндіз ауа температурасы +26, +28 градус болады. Ал түнде +14, +16 градусқа дейін төмендейді. Көшпелі бұлт шығады, кей жерлерде аздаған жаңбыр жауады. Солтүстік батыстан шығыс бағытына ауысқан желдің жылдамдығы секундына 5-11 метр. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 718 миллиметрді көрсетеді. Жыл сайын тамыздың соңғы жексенбісінде Қарағанды кеншілері өздерін кәсіби мерекелерін атап өтеді. Қаламыз биыл кеншілер күнін 75 жылдығын тойлайды. Шахтер мамандығы ауыр және қауіпті кәсіп түріне жатады. Сіздердің өте қиын және адал еңбектеріңіз үшін үлкен рахмет. Айтулы мереке қарсаңында сіздерге және жақындарыңызға зор денсаулық пен амандық тілейміз. Келесі аптаның басына тағы бір маңызды мемлекеттік мереке келеді. 30 тамызда елімізде Конституция күні аталып өтіледі. Әр отбасында бақыт, жақсылық пен амандық болсын. Мереке құтты болсын, құрметті қарағандылықтар. Синоптиктердің болжамы бойынша алдағы жұмыс аптасында ауа райы жылы болады. Күндіз термометр бағаны +26, +34 градусты көрсетеді. Ал түнде +19 градусқа дейін төмендейді. Көшпелі бұлт шығады, ал жауын шашын тек қанаптан соңына қарай күтілуде. Шығыстан ескен жел солтүстік батысқа ауысып секундына 6-10 метрге дейін жетеді. Атмосфералық қысым сынап бағанасын 717 миллиметрді көрсетеді. 5-ші арна телекомпаниясы сіздерге көтеріңкі көңіл-күй тілейді. Сау болыңыздар, өзіңізге және жақындарыңызға қамқорлық жасаңыз. Бізбен бірге болыңыздар.